Премьер-министр Асқар Мамин Қарағанды облысына жұмыс сапармен барып, Нұрлы жол және Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының іске асырылу барысын тексерді. Үкімет басшысы жалпы ұзындығы 363 шақырым Қарағанды Балқаш жолының реконструкциясымен танысты. Айта кетейік, жөндеу жұмыстарына 1800 жұмысшы мен 900-ге жуық техника тартылған. Биыл ондағы жол қозғалысын ашу көзделіп отыр, сондай-ақ ол жерде 297 су өткізетін құбыр, 17 көпір және ауыл шаруашылығы техникасына арнап 33 жол өткел салу жоспарланған. Жалпы 2020 жылы Нұрлы жол бағдарламасымен Қарағанды облысында 800 шақырымнан астам жолда құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Осы орайда премьер-министр жол құрылысы жұмыстарының қарқынын күшейтуді тапсырып, инфрақұрылымның сапалы болуы маңызды екенін атап өтті. Қарағанды-Балқаш жолында жөндеу жұмыстарын былтыр бастадық. Бүгінде 15 миллион куб метрден астам жер жабындысын төседік. Бұл жоспарланған көлемнің 50%-нен асады. Жазда жұмыскерлер санын 4000-ға дейін арттырамыз. Биыл 363 шақырым жолды толық ашуды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар Асқар Мамин Балқаш қаласында Нұрлы жер бағдарламасы аясындағы әлеуметтік тұрғын үйдің салыну барысын бақылап шықты. Сондай-ақ ол әуежайды реконструкциялау және өңірдің туристік әлеуетін арттыру жобасымен танысты. Бұдан бөлек сапар аясында үкімет басшысына Балқаш мыс балқыту зауытын дамыту жоспары баяндалды. Балқаш қаласында тұрғын үй құрылысы бойынша жоспарлар көп. Биылғы жылдың өзінде 2 көп қабатты үйді пайдалануға береміз. Сонымен қатар 6 жаңа үйдің құрылысы басталады. Халықты баспанамен қамтамасыз ету біздің мақсатымыз.